Хей, бәріңе достар, біз Санчо. Бүгін біздер дейтін өзіміздің офисімізге обзор жасайтын боламыз. Жеге вообще микрофон білесіздер ғой. Бүгінгі тақырыпта, достар, бүгін біздер дейтін өзіміздің менің офисімізге, кәдімгі офис, офис жазып тұрмын міне. Офисімізге обзор жасайтын болады. Неден бастасақ болады? Қайыр алайық шашты. Неден бастасақ болады? Жеге қалайсыздар? Традиция деген қалай еді? Прикольчиктің традициясын алып алайын мен де. Бір осы видео көрген адам бір-бірден лайк басып кетсін. Не ақша ма, не лайк, лайк дейтін ақша ма, не? А? Просто бір просто ақша ғой, просто бір просто тегін зат қой. Қайда лайк баса алмайсыңдар, подписаться ете алмайсыңдар. Несіне мені қарайсыңдар онда, а? Қараған адамдар вообще маған тіркеліп лайк басып кетсін. Бір-бірден жеге екі-екіден коммент жазып кетіңіздер. Ема, өтініш, коммент толтырайық. Көрсетейін, дұрыстап, дұрыстап көрсетейін. Нақты да көрсетейін. Нақ бар да. Мынау жеге губка, губка, просто губка, бір губка ғой, мынандай салып қояйық. Просто бүйтіп салып қояды. Губка, қалайсың, жеге? Вообще губка менде болады. Бұл 20 теңге, шаруаларың болмасын, бір өзбекский 20 теңге, 20 теңге өзбекский. Бұл менде не жүр, білмеймін, декорация қойып қойғанмын. Мына конструктор, шаруаларың болмасын, бұл ештеңе емес. Мынау карта, карта мен дейтін ақша болып жүрген кезде осыны бір үйден тауып алып алып келген болатын. Бұл керек шығар деп алып қойғанмын. Мынау дәптер, бір дәптер өзінің. Неше? Оқып берейін сізге. Мына номер 8-ші орта мектебінің оқушысы Шанқали Саныштың математика дәптері. О, математика екен ғой. Математика дәптері екен. Мынаны жеге, мынаны алып қоя тұрайық, онсыз сабақ жақындап қалды ғой. Лақтырмай ақ қояйық. Мынау дейтін не ғой? Шаруаларым болмасын, мынау. Ішінде арақ бар, если чё. Айтпаңдар. Жеге, мынау дейтін стикер. Стикер, келесі зат стикер, мен білмеймін бұны. Не істедім? Сатып алдым 350 теңге, 350 теңгеге сатып алдым. Ал мынау бір мынау, достар, менің өзімнің әжемнің алып берген бір курша, декорация қойып қойғанмын. Декорация, ай, тұршы. Мынау да бір әжемнің алып берген заты, оны да декорация қойып қойғанмын. Негізі бәрі қандасым заты. Жеге, мынау стол, столды мен дейтін білмеймін. Бір өзім жұмысшы ағаның жерінен тауып алғанмын, ол кетіп қалды қазір жұмысшы аға. Білмеймін бұны, бұл май, бытыш, кәдімгі машинаның майы ауыстырады ғой, дәл сондай май, бытыш болып жатыр. Бытыш болып жатты, кішкене жағын тазаладым, кішкене жағы қалып қойды енді майланып жатқан. Бірақ үстіне осындай заттар жайып қойдым. А так шаруаларым болмасын. Мынау жеге, мынау өзімнің нем ғой, өзімнің. Бұл күшті затты мен білемін. Бұл күшті затты көрсету үшін 10 лайк ойнап өтемін. Тәпішкі ғой, ата-ке, тәпішкі 228, 00 228. Так, көрсетейін өзім қазір. 2000 years later. Жеге осындай да, мынау хромакей. Осы хромакейді мен дейтін 1200 теңге сатып алғанмын. 1200 теңге, 200 теңгеге сатып алдым, сатып алған өздеріңде. Мынау бір картинка Алматыдан әкелінген. Сөйлеп жүрміз, сөйлеп жүрміз. Даже көрдіңіздер ме, картинканың өзі подписаться ет дейді. Мынау штатив. Ай, ё-моё. Осы мен түсіріп отырмын. Штатив. Орындық тірек қой, оны. Мынау жеге орындық, жеге орындық қуаты, орындық, вообще орындық. Білмеймін, бір орындық. Шаруаларым болмасын. Вообще, достар, 5-ақ минуттық бір обзормен. Мынау айтпақшы бар, мынау бар айтпақшы, жеге. Бұл ковер дейді. Ағаштан жасалған ковер. Осы видео басталмай басталып кетті. Бітпестен бұрын жеге осы видеоға бір-бірден лайк, бір-бірден подписка жасап кетіңіздер. Өтініш, подписка жасау оп-оңай ғой сіздерге. Не, айсыздар ма, бір 200 теңге ма, не подписаться ету? 200 теңге болса, мен ешкімге подписаться етпейтін едім. Прикольчика подписаться етемін. Ойнайдым. Жеге ақша ма, подписаться ете салыңызшы. Мына каналда мен оза алмай жүрмін. Балаланд, мен алдында осы барғанмын. Не, қай жерде тұрады? Мына жерде тұрады. Мына жерде, или мына жерде. Мына жерде шығар, мына жерде, или осы жерде бір жерінде тұрады вообще. Соған вообще не деп кеттім мен. Вообще осы каналға тіркеліңіз, маған тіркелің. Де. Осы видеоға 2-2-ден коммент жазып кетейік, бір 10 коммент қылып тастайық та. Осы видеоға 10 лайк жинап тастайық, бірден давай жеге. Ендеше жеге, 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 жеге. Достар, жарайды, онда осы видеоны аяқтаймыз. Ама айпаш губканы таныстырмаппын ғой. Бұл губка білмеймін, бір бұрында ана каналымдан келген губка ғой бұл. Вообще бұл губканы тиісіп алдым мына жерін. Тиістім. Бұрында Майнкрафт түсіремін деп салып қойып едім. Содан қалды ғой. Ручканы жерде все жеге. Онда достар, осы видеоны аяқтаймыз. Өтініш, подписаться етіп кетіңіздер. Мына каналдан оза алмай жүрмін мен. Осы каналдан озам деп, озам, мен озам кәдімгідей. Жарайды, онда достар, сен бол Санчо. Давайте, па.